Ассалаумағалейкум. Бүгін 19 мамыр бейсенбі. Алдарыңызда мен Ғани Өтепбайұлы жарты сағат бойы тік тұрып, бүгін күннің ең маңызды оқиғаларын, қорытынды жаңалықтарды айтып берем. Ендеше алда көретіндеріңіз. Жер реформасын талқылауда әлеуметтік желілерде жарияланған ұсыныстар ескеріледі. Арнайы құрылған комиссияның алғашқы отырысын қорытындылаған еліміздің бірінші вице-премьері осылай деді. Жерлесіміз Геннадий Головкин орта салмақта WBC чемпион атанды. Мексикалық Сауль Альварес белдіктен өз еркімен бас тартты. Синай түбегіндегі жан түршігерлік әуе апаты. Парижден Каирге бет алған Египет әуе компаниясының ұшағы жерорта теңізіне құлады. Жезқазғанда монополия қарсы агенттік өкілдері тұтынушылардың құқығын қорғап қалды. Енді жергілікті энергия таратушы компания тұрғындарға қомақты қаржы қайтармақ. Инфляцияны жыл аяғына дейін тұрақтандыру, ұлттық валютаның айырбас бағамының күрт ауытқуына жол бермеу және екінші деңгейлі банктердің экономиканы несиелендіруін қамтамасыз ету қажет. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық банк алдында осындай міндеттер қойды. Данияр Ақышев бүгін елбасыға 2015 жылдың қорытындысы бойынша есеп берді. Өткен жыл Қазақстан экономикасы үшін оңай болмады. Соған байланысты ақша несие саясаты түбегейлі өзгерген деді бас банкир. Бұл ретте 2016 жылы валюта ақша және жалпы қаржы нарығы тұрақтанған. Ұлттық банк төрағасы алдағы уақытта тұрғындар мен кәсіпорындарды несиелеу қайта жанданатынына назар аударды. В 2015 году 2015 айтарлықтай күрделі жыл болды. Осыған қарамастан биыл нарықтағы жағдайдың жақсарғанын байқап отырмыз. 2016 жылы инфляция мен валюта нарығындағы ахуал тұрақталды. Бірте-бірте экономиканы несиелендіру қайта жанданып келеді. Осыған орай мемлекет басшысы нақты тапсырмалар берді. Инфляцияны жыл аяғына дейін тұрақтандыру, ұлттық валютаның айырбас бағамының күрт ауытқуына жол бермеу және екінші деңгейлі банктердің экономиканы несиелендіруін қамтамасыз ету қажет. Елбасы Мысыр Араб Республикасының президенті Абдель Фаттах әс-Сисиге көңіл айту жедел хатын жолдады. Онда мысырлық авиакомпания ұшағының апатқа ұшырауы салдарынан көп адамның қаза болған туралы хабарды мемлекет басшысының зор күйзеліспен қабылдағаны атап өтілген. Нұрсұлтан Назарбаев қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына, сондай-ақ Мысыр халқына, қазақ елінің және жеке өзінің атынан көңіл айтты. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Француз Республикасының президенті Франсуа Олландқа да көңіл айту жедел хатын жолдады. Елбасы көптеген француз азаматтары қазаға ұшыраған мысырлық авиакомпания ұшағының апат туралы қайғылы хабарды зор күйзеліспен қабылдады. Президент қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына, сондай-ақ француз халқына, Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан көңіл айтты. Египет Эйрге тиесілі аэробустың бөлшектері жерорта теңізінен табылды. Бұл туралы Рейтер агенттігі мәлім етті. Апатқа техникалық ақау себеп болуы мүмкін дейді Мысырдың азаматтық авиация министрі Шериф Фатхи. Әуе кемесі жерорта теңізінен ұшып бара жатқанда радардан жоғалған. Әуе компаниясы өзінің Twitter парақшасында ұшақта 12 елдің өкілі болғанын жазды. Экипаж мүшелерін қосқанда 66 адам, басым бөлігі мысырлықтар мен франциялықтар. Парижден Каирге бет алған ұшақпен байланыс оның қонуына 20 минут қалғанда үзілген. Іздеу жұмыстары Грекияның Карпатос аралының маңында жүріп жатыр. Мысыр премьер-министрі оқиғаға теракт себеп болды деген болжамды жоққа шығармады. Айта кетейік, ұшақ бортында қазақстандық азаматтардың болмағаны мәлім. Жезқазған энергосбит мекемесі тарифті заңсыз көтерген. Осылайша 1,5 жыл бойы тұрғындардың тоқ үшін артық ақша жинап келіпті. Мысты қаланы тоқ көзімен қамтамасыз етіп отырған бұл мекеме 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап тариф құнын 1-ден 5 теңгеге қымбаттатып жіберген болатын. Айталық, бұған дейін электр қуатының құны 14 теңге 50 тиын болса, өткен жылдан бері ол 19 теңге 57 тиынға көтеріліпті. Даулы іске табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитеті араласып, бұның заңсыз екенін әшкереледі. Осылайша 1,5 жыл бойы артық ақша төлеп келген 470 мың тұтынушының қаржысы қайтарылатын болды. Ал бағаны негізсіз көтерген монополист әкімшілік жауапқа тартылмақ.
На сегодня за 15 год примерно Тұтынушылардан заңсыз жолмен жиналып келген артық төлемнің барлығы міндетті түрде қайтарылады. Бұл 2015 жылы жиналған 1 миллиард 798 миллион теңге және 2016 жылы жиналған 393 миллион теңге. Яғни бүгінгі күні мекеменің тұрғындар алдындағы жалпы қарызы 2 миллиард 101 миллион теңгені құрайды. это не считая штраф, это не обоснованно. Осыған орай біз монополияға қарсы агенттікке хабарластық. Жыл басынан бері осы комитет коммуналдық салада 54 тексеріс жүргізіп, 70-ке тарта заңға қайшы әрекетті анықтапты. Ал өткен жылы жүргізілген 355 тексеріс нәтижесінде 266 әкімшілік іс қозғалған болатын. Республикалық бюджетті игеруде 474,6 миллиард теңге бойынша құқық бұзушылыққа жол берілген. 140-қа тарта адам әкімшілік, 271-і лауазымды тұлға тәртіптік жауапқа тартылған. Мәжілісте 2015 жылы қорытындыланып, есеп комитеті осындай деректер келтірді. Әр тиынның орынды жұмсалына жауапты қаржы министрі Бақыт Сұлтанов та баяндама жасады. Ведомство басшысы негізіне жетістіктерін айтуға тырысты. Оның сөзінше былтыр бюджет 99,8%-ға игеріліп, табыс күткеннен артық түсіпті. Алайда ақша бола тұра құрылысы аяқталмаған жобалар бар. Кәсіпкерлерден салықтың дұрыс жиналмағаны да белгілі болды. Бақылаудың деңгейі екі есеге арттыруымыз керек. Сондықтан біз салық жағынан да тиісті жұмысты жүргізіп отырмыз. Арасында әрине сатып алу процестерді бұл да бақылауда. Сонымен былтыр 7 триллион 163 миллиард теңге жұмсалыпты. Жоспарланған алайда игерілмеген ақша 8 миллиард теңге дей. Есеп комитеті мен қаржы министрлігінің мәжілісте келтірген алдын ала қорытындысы осы. Мамандар бұл өткен жылдағыдан тәуір көрсеткіш дегенмен депутаттар баяндамашы айтпаған біраз мәселені көтерді. Әріптесім Ердәулет Байдуллаев рет-ретімен түсіндіріп өтеді. Бюджеттік есеп, оны бекіткен сияқты жауапты шаруа. Қаржының игерілуі жайлы құжат 700 беттен тұрады. Ең маңызды дегендеріне тоқталсақ. 7,8 миллиард теңге игерілмеді. Олар ішкі істер министрлігі 3,4 миллиард теңге. Президенттің іс басқармасы 0,8 миллиард. Ауыл шаруашылығы мен денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі де осы шамада. Ал ұлттық экономика министрлігі жаратпаған қаржы 0,16 миллиард теңге. Ал қаржы бөлінген бір қатар жоспарлы жоба аяқталмаған. 2015 жылы 150 республикалық инвестициялық жобаның 96 жобасын аяқтау жоспарланып, іс жүзінде 81 аяқталды. Жекелеген республикалық инвестициялық жобалар бойынша шарттардағы бағалар олардың құнынан өсіріліп көрсетілген. Депутаттар салықтық түсімге де тоқталды. Кәсіпорындардан жиналмаған ақша көлемі 1 триллион теңгеге жеткен. Оны қайтару жөнінде қандай шаралар қолданылады? 1 триллион теңге деген ол 1 миллион теңге емес. Қазіргі экономикалық жағдайда 1 триллионда 100 мың теңгеде ол үлкен қаражат. Оның бәрін әрине жұмыс жүргізіліп жатыр. Оның бәрін біздің кіріс комитетімен бірге сізге жазбаша әр түрінің қандай қаражат қалай түсті, немесе түспеді дегенді, осыны неге түспегенін соны көрсетеміз. Мемлекеттік органдар шығынын тағы бір пысықтау керек. Себебі түсіндіріліп, осындай ұсыныс жасалды. Мәселен, бір ведомство былтыр тек сый-сияпат үшін деп 108 миллион теңге шығындапты. Мұндай өзге де мысалдар бар. Бұл не деген бұл шығын жағы соншама представительский расход сонда кететіндей. Конституциялық кеңес өзі бас аяғы 30 адам жұмыс істейді, 65 миллион ақшаны шығындаған. Әрине, бюджеттің игерілуі бойынша жетістікте жоқ емес. Әлеуметтік нысандар тұрғызылып, жәрдемақы мен зейнетақы уақытылы төленген. Айта кетейік, зерттеу жүргізіп, өзгертуді қажет ететін салалар бойынша алда мәжілістің жалпы отырысы өтеді. Бүгінгі жиын шағын құрамдағы алдын ала есептік тыңдау. Ердәулет Байдуллаев, Дәурен Жұрқабаев, қорытынды жаңалықтар. Күні кеше ғана елбасы мемлекет тарапынан бөлінген қаржыға 900 жоба жүзеге асырылған. Олардың 21-і жұмыс істемей тұрған, ал 13-і тиімсіз болғандықтан жабылғанын айтқан еді. Бұл барлық жобалардың шамамен 3%-дайы.
Мысалы, Қарағандағы атшулы ұшақ зауыты ақыры сатылатын болды. Соңғы 5 жыл бойы бірде-бір ұшақ жасамаған кәсіпорынның дүние мүлкі саудаға қойылмақ. 2011 жылы ашылған Қазавиаспектр зауыты жылына 36 ұшақ жасауы тиіс еді. Алайда ресейлік серіктестермен арадағы кикілжіңнен соң кәсіпорын жұмысы тоқтады. Қыруар ақшаға алған технология дұрыс болмай шығып, зауыт индустриалды инновациялық даму бағдарламасынан алып тасталды. Ал құрылысына ұлттық қордан алынған қаржыны қазынаға қайтарудың мүмкіндігі қазір туды. Зауытқа тиесілі 4 жер учаскесі мен әкімшілік ғимарат сатуға қойылды. Бірақ бұл қаржыда жобаға жұмсалған 1 миллиард теңгенің орнын жаппайды. Осыған дейін зауытты сатуға біздің еш құқығымыз болмады. Сондықтан оны былтырғы жылы саудаға қоя алмадық. Тек биыл ғана сот біздің өтінішімізді қанағаттандырып, сатуға рұқсат берді. Жер реформа жөніндегі комиссия жанынан құрылған кол орталықтар бір апта ішінде 700-ден астам қоңырау қабылдаса, жер туралы KZ сайтына 300-ден астам ұсыныс түскен. Кол орталығының нөмірі 1434. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте премьер-министрдің бірінші орынбасары. Жер реформасы жөніндегі комиссияның төрағасы Бақытжан Сағынтаев мәлім етті. Оның айтуынша ұсыныстардың барлығы қараусыз қалмайды. Сондай-ақ әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында халық пікірлері ескеріледі. 21 мамырда комиссия тағы жиналып, құрамы 4 топқа бөлінеді. Біріншісі экономикалық, екіншісі құқықтық, үшіншісі рәсімдердің заңдылығы мен ашықтығын қамтамасыз ету. Төртіншісі комиссия шешімдерін түсіндіру және ақпараттандыру бағытында жұмыс жасайды. Келесі жиналыстардың бәрінде де тематикалық сұрақтар бойынша бастаймыз дегенбіз. Сенбідегі қаралыстыратын алғашқы сұрақ бұл жер мәселесін сату. Одан соң біз июнь айында өңірлерге шығуға жоспарлап отырмыз. 3-4 кездесуімізді осынан өткізгеннен кейін, яғни өңірлерге шыққанда барлық сол әкімшіліктердің жанынан құрылған қоғамдық кеңестермен бірлесе отырып және сол жердегі қоғамдық ұйымдармен бірлесе отырып, осы мәселелерді әрбір өңірде талқылап шығатын боламыз. Өткен сейсенбіде үкіметтің отырысында сол ұлттық экономика министрлігінен жер саласындағы мәселелерді ауыл шаруашылығы министрлігіне беру жөнінен шешім қабылданды және осыған орай ауыл шаруашылығы министрлігінің құрамынан арнайы комитет, яғни жер ресурстарын басқару комитеті құрылды. Осы комитеттің одан кейін және ауыл шаруашылығы министрлігінің тиісті басқа да құрылымдардың негізінде жаңағы айтылған жұмыс тобы құрылды. Жұмыс тобы сол жер жөніндегі комиссияның штабы ретінде, секретарь ретінде жұмыс жасап жатыр. Қазақстандағы барлық саяси партиялар, қоғамдық ұйымдар осы заң жобасын талқылауға кіріскені белгілі. Олардың құрамында Нұр Отан партиясы да бар. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед бұл заң ең алдымен жермен жұмыс жасайтын адамдарға қатысты. Сондықтан әуелі солардың арасында кеңінен талқылануы қажет дейді. Және жер сатылады деп даурығудың орынсыз екендігін еске салды. Мысалы осы залда отырған азаматтардың көрмегендерін сирек шығар. Жерді сатылмасын деген әңгіме қайта-қайта айтылып жатыр. Жерді сатылсын деген, шетелдіктерге жерді сату деген норма біздің қолданыстағы заңымызда да жоқ. Біздің ұсынылып отырған заң жобасында да ондай норма жоқ. Заңның статьясы да жоқ, пункті де жоқ, подпункті де жоқ. Шетелдіктерге жер сатылу деген әңгіме бұл тек алып қашпа әңгіме. Оралдағы қоғамдық кеңес жер кодексіне байланысты өзгертулерді талқылады. Жаңадан құрылған орган осы мәселе бойынша пікір білдіргісі келетіндер үшін алаңға айналды. Пікірталасқа жергілікті диқандар, партия белсенділері, үкіметтік емес ұйымдар, еңбек ардагерлері мен студенттер қатысты. Олардың әрқайсысы жаңа қабылданған заңға байланысты өз ойларын ортаға салды. Шаруалардың айтуынша құжат жерді жеңілдікпен сатып алуға мүмкіндік береді. Және алқаптардың қожайыны болуы қажет. Бүгінде аймақта 6 миллионнан астам гектар егінді жерлер бар. Соңғы 4 жылда 1 миллионнан астам игерілмеген болып шықты. Дәл осындай жиындар осы сәттерде Атырау, Павлодар облыстарында да өтіп жатыр. Жерге байланысты қабылданған барлық заңдар өз өміршеңдігін көрсетіп отыр. Жекеменшікке беру ол әлемдік тәжірибе. Осы уақытқа дейін одан ешбір ел ұтылған жоқ. Керісінше, инвесторлар келіп жаңа технология мен тәжірибе енгізіп отыр. Биыл мемлекет әлемдегі қаржы дағдарысына қарамастан еліміз бойынша ауыл шаруашылығын қолдауға 200 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініпті. Оны игеруде Шығыс Қазақстанның Үржар ауданында дала жұмыстары қыза түскен.
Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы жеңілдетілген бағамен 3000 тоннаға жуық дизельдік отын бөлмек. Дала төсінде тер төгіп жүрген шаруалармен әріптесім Болат Көкенайұлы жүздесіп қайтты. Барқытбел тауының етегінде орналасқан Үржар ауданының жалпы жер аумағы 2.341.000 гектар жерді алып жатыр. Мұнда 2000-ға жуық шаруа қожалықтары бар. Аудан облыстың ауыл шаруашылық өнімдерін 10%, немесе 30 миллиард теңгенің тауарларын өндіреді. Қазір мұнда көктемгі жер жырту жұмыстары аяқталып, тұқым себу жұмыстары қарқын алуда. Күзде жыртамыз, көктемде ылғал сақтаймыз. Сонан кейін өкімет арқылы гербицидтер аламыз, соны саламыз, амофо саламыз, жерге береміз. Өйткені жерге бермесек, жерге бізге ешнәрсе бермейді. Мамырбек Қарашевтың қожалығында 7200 гектар жер бар. Егін салып, мал өсіреді. Субсидия, техника жаңалауға бөлінген қаржы. Тыңайтқыштарға көмек жыл сайын беріледі. Биыл италиялық тұқым себу машинасы мен түркиялық күнбағыс тұқымын алып, өнім көлемін 2 есеге арттыру жоспарлап отыр екен. Сонымен бірге шаруашылыққа оқып-тоқып келген жас мамандар да тартылуда. Оларға да жағдай бар. Бухгалтер маманы келді, зоотехник маманы келді. Соның бәрін алып келіп, міне үйге бір баспана алып бердік ауылдан. Семья жағдайын көтеріп бердік. Тек қана жұмыс астына машина алып бердік. Бұл шаруашылықтың жақсылығы ауылдағы 112 отбасына да тиіп отыр. Өз қаражатына туған елге жаңа спорт кешенін, мешіт және мәдениет үйі сияқты нысандар салып берген. Осылайша көктемнің әрбір күні азық екенін жақсы түсінетін шаруалар шаруашылығымен қатар туған ауылында гүлдендіріп отыр. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, қорытынды жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысы, Үржар ауданынан. Өзге де тақырыптар. Қазақстан дүниежүзілік банктың рейтингі бойынша бизнесте үлкен жетістіктерге жеткенімен халықаралық сауда индикаторы бойынша 122-ші орында ғана. Сондықтан бұл саланы дамыту үшін үлкен міндеттер тұр. Әрине, кеден қызметін жетілдіре түсу осы мақсатқа жетудің бір жолы. Бұл ретте еліміз қандай шараларды қолға алды? Астанада өткен дүниежүзілік сауда ұйымы өкілдерінің конференциясында не айтылды? Әріптесім Индира Жылқайдарова бүгін сараптамалық орталықта. Кеш жарық ғани, құрметті көрермен. Кәсіпкерлер бүгінде айырмашылығы көп екі декларацияны толтырып әуре сарсаңға түседі. Осы келеңсіздік жаңа құжат қолданысқа енісімен жойылуы тиіс. Жаңа кодексте қажеті жоқ құжаттар талап етілмейтін болады. Енді кәсіпкерлер тауарын уақытша сақтайтын қоймалардан емес, бірден мемлекеттік шекарадан алып кетеді. Рәсімдеу бірнеше күн емес, бірнеше минутқа ғана созылады. Бұған қоса біз Еуразиялық экономикалық одаққа мүше әріптестермен кедендік төлемдерді өтеуді бірнеше күнге шегеру мәселесін шешіп жатырмыз. Мұны кедендік кодекс аясында шешеміз. Сондай-ақ біз артық төленген салықтың ақшасын кедендік рәсімдеуге аудара салуға мүмкіндік беретін жүйе құрып жатырмыз. Заң жасайтын сарапшылар ел аралап кәсіпкерлердің пікірін тыңдап ескергелі отыр. Бұған қоса Қазақтелеком, Қазпошта мен бүкіл халықтық декларация мәселесі бойынша келісімдер жүргізіп жатыр. Мамандар декларацияны өздері толтырады, ал тіркелуші адам ақпаратты тексеріп, қолын қойса болғаны. Кедендік одақтас елдер өз кәсіпкерлерін қолдаудың бірнеше жолын қарастыруда. Бүгін әлемнің 50 елінің өкілдері бас қосқан дүниежүзілік кеден ұйымының конференциясында көп ұсыныс айтылды. Көршілес Қазақстан мен Ресей интернет сауданың бір реттік сатылым құнын азайтуға мүдделі. Интернет торговля дейді ғой, интернет саудалық. Ол жаңадан келген бір нәрсе, бұрынғы машинамен салып таситын жағдай емес. Сол үшін бір жағынан оны қалай бақылау керекпіз, екінші жағынан қалай бостандық береміз жалпы адамға. Адам енді қазір өзі бармайды, сол жаңағы интернет қолданып, қай жерден болса да тауарды алуға мүмкіншілігі бар. Мы на самом деле поддерживаем. Евроодақ елдерінің үлгісімен Беларусь елі бір реттік интернет сатылым құнын 22 евро етті. Бізде солай қылсақ жақсы болар еді. Ал дүниежүзілік сауда ұйымының бас хатшысы Кунио Микури жарылғыш заттарды кеден бекеттері арқылы алып өтпеуі және заңсыз сауданың жолын кесу үшін көптеген дамыған елдердің Интерполмен келісімге келгенін атап өтті. Әлем елдері бірыңғай ақпараттық жүйе құруға ниетті, яғни ол цифрлық кеден. Индира, Қазақстан цифрлық кеден қызметіне өтуді бастады ма?
Әрине, Ғани, Қазақстан біріккен ұлттар ұйымымен келісім шартқа отырды. Астана бір деген ақпараттық жүйе құрылып жатыр. Электрондық декларация әзір, бір терезе функциясына дайындық жүріп жатыр. 2017 жылға дейін толық цифрлық кеденге өтеміз. Айтпақшы, біздің кедендік бекеттер халықаралық стандартқа сай жасалынатын болады. Ал тауарларды Қазақстаннан Еуропаға 5-7 күн ішінде жеткізудің қамы да ойластырылып жатыр. Ал әр жүк көлігінен 120 мың теңге салық салынбақ. Транзиттен түсетін табыс молаятын түрі бар осыған қарағанда. Ғани, сөз өзіңде. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан Индира Жылқайдарова болатын. Бұл жаңашылдықтың тағы бір тиімді тұсы, бұдан былай еліміздің барлық шекаралық бақылау пункттерінде салықты уақытылы төлеген қазақстандықтарға кедендік процедуралар барынша жеңілдетілмекші. Шекара сөз болған соң айта кетейін, Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне мүше мемлекеттердің екеуі Ресей және Қырғызстанның Қазақстанмен шектесетін жерлерінде кедендік бекеттер алынып тасталған. Ал Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің ынтымақтастығы туралы бүгін Санкт-Петерборда парламентаралық ассамблеяның кеңесінде де айтылды. Оған Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев пен мәжіліс спикері Бақтықожа Ізмұхамбетов бастаған делегация қатысты. Шара аясында Еуразиялық экономикалық перспектива халықаралық форумы өтті. Сондай-ақ қазақстандық делегация бірнеше екіжақты кездесу өткізді. Әріптесім Нұрбек Байбосын Санкт-Петербордан тақырыпты тарқатады. Атақты Таврия сарайы Санкт-Петербурға сән берген ғимарат осыдан 200 жыл бұрын екінші Екатеринаның кезінде император резиденциясы болған. Дәл осы сарайда алғаш рет мемлекеттік думаның депутаттары заң қабылдаған. Ал бұл жерде қазір парламентаралық ассамблеяның штаб-пәтері орналасқан. ТМД елдерінің парламентаралық ассамблеясы аясында өткен Еуразиялық экономикалық перспектива атты 4-ші халықаралық форумда Еуразия құрлығындағы өзара тиімді экономикалық қатынастар туралы айтылды. Мәжіліс төрағасы Бақтықожа Ізмұхамбетов үйлестірілген аграрлық саясат алдағы 10 жылдықтағы Еуразиялық интеграцияның маңызды бағыты деді. Перспектива это даст возможность для формирования объединенного. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше 2050 жылға қарай әлем халқының саны 10 миллиардтан асады. Сондықтан азық-түлікке сұраныс 70%-ға артады. Қазірдің өзінде әлемде экологиялық таза өнімге сұраныс 20-30%-ға артқан. Сондықтан азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету маңызды. Бізде оны жүзеге асыру үшін табиғи ресурста, адами капиталда бар. Ал Еуразиялық экономикалық одақтың Еуропа, Қытай мен Азия елдерінің қақ ортасында отырғаны ұтымды фактор. Форумда сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында көлік логистика саласы инфрақұрылымының дамуы да айтылды. Маңызды тақырыптарды арқау ететін жиын 2013 жылдан бері тұрақты түрде өтіп келеді. Бүгінгі шараның ерекшелігі тәуелсіз мемлекеттер достастық елдерінің парламент спикерлерінен бірге бірқатар халықаралық ұйымның жетекшілері де қатысуда. ТМД депутаттардың кездесуіне Еуропадағы үлкен парламентаралық ұйымдардың басшылары келіп жатыр. Мысалы, үлкен енді ОБСЕ деген ұйым бар, соның парламенттік ассамблеясы бар, сол парламенттік ассамблеяның төрағасы. Енді тек қана ТМД шеңберіндегі мәселелерді ғана емес, біз енді мына ТМД депутаттарының, ТМД елдерінің және мына Еуразиялық одақ мемлекеттерінің дамуы мен сол басқа мемлекеттердің қарым-қатынастарын күшейту мәселелерін талқылап жатырмыз. Парламентаралық байланыс жайы түс ауа өткен кеңес отырысында да айтылды. Онда Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев шетелдік әріптестеріне халықаралық терроризммен күрес және ядролық қару-жарақтан арылуға күш салу керектігін айтты. Парламент депутаттары әлем елдерінің ортақ жауына айналған халықаралық терроризмге қарсы құқықтық іс-қимылды күшейтуі тиіс. Сондықтан да сіздерді Астанада өтетін діндер терроризмге қарсы халықаралық конференциясына қатысуға шақырам. Екіншіден, ядролық қарудың таралуы адамзаттың өмір сүру болмысына төнген қауіп. Парламентаралық ассамблея жиыны мұнымен шектелмейді. Ертең дәл осы Таврия сарайында 44-ші пленарлық отырыс өтеді. Онда табиғатты пайдалану мәселелері, ғарышты игеру, жергілікті өзін басқару сынды маңызды мәселелер ортаға салынады. Бұдан өзге екі жақты кездесулерде өтеді деп жоспарлануда. Нұрбек Байбосын, Мейрамбек Ақмақанов, қорытынды жаңалықтар, Ресей, Санкт-Петербурдан. Қазақстанның Даму банкі жеңілдетілген автонесие беру тәртібіне өзгеріс енгізуді көздеп отыр. Отандық авто өндірушілерді қолдау және ел азаматтарының көлікке деген қолжетімділігін арттыру үшін банк несиені өтеу мерзімін ұзартуы мүмкін. Бұған қоса алдағы уақытта қымбат көліктерді де қарызға беру мәселесі қарастырылуда.
Банктың мәліметі бойынша 2016 жылдың мамырына дейін берілген автонесиенің жалпы сомасы 20 миллиард 489 миллион теңге. Пайызы төмен несиеге 6000 автомобиль алынған. Жұрттың таңдауы негізінен Hyundai, Kia, Skoda секілді көлік түрлеріне түсетін көрінеді. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытында зиянды газдан өнім алу жолға қойылса, шығыста жауапсыз құрылыс компаниялары жазаға тартылуда. Толығырақ келесі топтамада. Зиянды зат кәдеге жарайды. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауыты енді бұрынғыдай жер астынан шыққан газды босқа жақпай одан өнім алады. Бүгінгі дейін сол газдан 300 тонна күкірт өндірілген. Жаңғырту жұмыстары аяқталған соң зауытта жылына 2 миллион тонна АИ-92 және АИ-96 маркалы бензин мен 2 миллион тонна дизель отыны өндіріледі. Ал Ертіс өңірінде контрафакт жедел алдын алу шарасы өтуде. Оның аясында полиция қызметкерлері жарты литрлік 1600 шөлмекті тасымалдаған қала тұрғынын тоқтатты. Тексере келе пластикалық ыдыстарға этил спирті құйылғаны анықталды. 30 жастағы жігіттің қолында өнімдерді саудалауға рұқсат құжаты болмаған. Тасқыннан келген шығынның орны толады. Көктемгі судан көп зардап шеккен Петропавл қаласының тұрғындарына өтемақы төлене бастады. Жергілікті әкімдік жанынан құрылған арнайы комиссия мүшелері бүгінге дейін 43 адамның өтінішін қарап шығынның көлемін анықтады. Ол 1 миллион 200 мың теңге шамасында. Жұрттан өтініш қабылдау әлі жалғасып жатыр. Жаз жайлы болады. Синоптиктер Алматы жұртын осылай жуатып отыр. Болжам бойынша қаладағы толастамай тұрған жаңбыр айдың соңына дейін жауады. Маусымда күн ашылады. Мамандардың есебінше мамырдағы жауын мөлшері 200 мм-ден асқан. Бұл соңғы 30 жылда болмаған көрсеткіш. Сумен күреске 500-ден астам адам, 94 арнайы техника жұмылдырылған. Жауапсыз құрылысшылар жазаға тартылуда. Шығыс Қазақстанда 24 мердігер өз міндеттерін орындамай отыр. Салдарынан қалалар мен аудандарда балабақша, мектептер мен медициналық оңалту орталығының құрылысы тоқтап тұр. Облыстық соттың шешімімен 19 құрылыс компаниясы борышкерлердің бірыңғай тізіміне енгізілген. Енді олар алдағы 2 жылда жаңа тапсырыстар ала алмайды. Хабарымыз жалғастырамыз. Еліміздің батыс өңірінде ірі қара малының өнімдерін тасымалдауға және пайдалануға уақытша шектеу қойылды. Атырау облысында да аса ірі тауарлы сүт фермасының өнімдері дүкен сөрелерінен алынды. Оның себебі мал басынан сарып пен пастереллез ауруы анықталып отыр. Жұқпалы аурудың таралып кетпеу үшін не істеу керек? Арыстанбек Кенже толықтырады. Саналы өмірі мал бағуға арнаған шаруа Бүркіт Бейсекенттің көңілі түсіңкі. Оның қорасындағы биыл көрінген ірі қара төлінен шығын көп. Осы 20 шақты күн бұрын осындай бұзаулар өлу басталды. Сосын мына жергілікті өзіміздің доғдырларымызға хабарласып, сосын егу жұмыстарын қазір жүргізіп жатырмыз. Сол енді 10 шақты бұзауым өлді. Бұл шаруашылық үшін аз шығын емес. Сол себепті шаруа қалған малды аман алып қалу үшін қожалықтағы 70-ге тарта ірі қараға тиісті ем-дом жасатуда. Ерте көктемде осы округтен сарып ауруы да анықталған еді. Ол кезде 4 бас сиыр шығын болды. Уақытылы көрсетілген мал дәрігерлік шараның көмегімен ауру таралмай тоқтатылды. Ал осы жолғы бұзаулардың жаппай қырылу себебі енді мәлім болып отыр. Бұзаулардың өлгенінен сынама алып, Астанадан келіп, Астанадағы орталық реперанттар лаборатория соған алып кетті. Ол пастереллез ауру анықталды. Соған қарсы күресіп жатырмыз. Күні бүгінге дейін бір ғана Қайыршақты селолық округі бойынша пастереллезден 18 бұзау өлген. Ал мұндағы 12 шаруа қожалығында 1400 ірі қара бағылуда. Оның ішінде ауру нышаны бар 1100-і пастереллезге қарсы егілуге тиіс. Сол үшін мал дәрігерлер шаруашылықтарды аралап ірі қараны тегіс егуді қолға алды. Пастереллез Атырауской области установлен. Пастереллез ауруы Атырау облысында сәуір айында анықталды. Қазір ірі малға екпе жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ауру ошақтары жойылды. Күні бүгін жағдай қалыпты. Жергілікті басшылықтың шешімімен ірі қара өніміне бір айға шектеу қойылды. Ол шектеу кейін алынатын болады. Зеңгі баба тұқымына төнген дертті ауыздықтауда барлық шаралар қолға алынды. Мал мен оның өнімдерін тасымалдауда салынған тыйым алынып тасталғанша жағдай жедел болады дейді мамандар. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысынан. Ел қонған Ертіс жағалауында қансорғыш жәндіктерге қарсы күрес жұмыстары басталды. Дезинсекциялық жұмыстар әуеде, жерде және су айдындарында жүргізіледі. Бұл термогенератордың көмегімен Павлодар қаласындағы скверлер мен саяжайлардың аумағы өңделетін болады. Бұған препараттың 5 литрі сияды, яғни 1 литр препарат 4 гектар аумақты өңдеуге жетеді.
Ертіс жағалауында масаның 3 түрі тіршілік етеді. Олардың барлығы адамда шаға қалса, аллергиялық ауруларда келеді екен. Ертістің Усолка тоған аумағында сары масаға қарсы дезинсекция жұмыстары химиялық жолмен жүргізіледі. Мамандар қансорғыш жәндіктерді қала тұрғындарына кедергі болмасы үшін улауды таңның атысынан бастайды. Химиялық өңдеу шараларын таңғы сағат 4-тен 6-ға дейін жүргіземіз. Масаға қарсы дезинсекциялық препараттың тиімділігі бар. Себебі бұдан су айдындарын мекендейтін зиянды жәндіктердің де көзі жойылады. Мамандар биологиялық препаратты ғалымдардың көмегімен кешкі уақытта небәрі жарты сағат ішінде төгіп үлгеруі керек. Бактицид деп аталатын препарат ертістің бойымен 60 шақырымға таралып кетеді. Осы жолы өзенге препараттың 20 тоннасы құйылды. Бұдан су жағасына көп шоғырланатын шіркейлер дернәсіл күйінде өлетін көрінеді. Олардың биологиясы тек қана ертіс өзенімен байланысты екенін анықтадық. Сонан соң біздің ең басты жасаған жұмысымыз ол біз мына шіркейлердің санын тек қана судағы фазаларды, яғни ертістің ішіндегі санын сонда азайтамыз деген сондай бір тұжырымға келдік. Осылайша биологиялық препараттарды қолдану арқылы шыбын шіркейлердің 80%-ға жуығын жоюға мүмкіндік бар екен. Бұл тектес ауқымды күрес жұмыстары 10 жылдан астам уақыт бойы кешенді түрде жүргізіліп келеді. Нәтижесі емес. Мәселен, 2000 жылдары бір шаршы дециметрде 3000 жәндіктің дернәсілі кездессе, қазіргі таңда көрсеткіш 300-ге дейін төмендеген. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий. Қорытынды жаңалықтар Павлодардан. Қазақстандық Геннадий Головкин шаршы алаңға шықпай жатып әлем чемпионы атанды. Мексикалық жігітті Сауль Альварес WBC тұжырымдағы атақтан бас тартқан соң алтын белбеу Головкиннің еншісіне өтті. Әлемдегі 4 бірдей нұсқа бойынша әлем чемпионы атанған қазақстандық боксшы енді 5-ші белбеу WBO-ны ұтып алуды көздейді. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағынында хабармен бірге болайық ағайын.